Ал Маңғыстау облысында соңғы тәулікте 40 адам вирус жұқтырды. Оның 16-сы Бейнеу, 10-ы Қарақия, 5-еуі Мұнайлы, тағы 5 адам Маңғыстау және Түпқараған ауданында, соңғы 4-еуі Ақтау мен Жаңаөзенде тұрады. Науқастардың жас шамасы 8 бен 63 аралығында. Дені бұған дейін стационарға жатқызылған адамдармен байланыста болған. Бекітілген хаттама бойынша емдеу шаралары басталды. Айта кетейін, Бейнеу ауданы Жаңаөзен қаласы мен Қарақия ауданына қарасты Сенек, Бостан ауылдары карантинде. Енді осы тізімге Жетібай мен Мұнайшы елді мекендері қосылуы ықтимал. Шалғай өңірде COVID-19 жұқтырған адам саны осымен 217-ге жетіп отыр. 116 науқас дерттен жазылып, бір азамат қайтыс болды.